ешбір айрықша жағдай адамзатқа ескертіп хабар беріп келмейді 25-ші ноябрь күні саат 23 үштен қырық минут өткенде қарақалпақстанда жер сілкінуі жүз берді деген мағылматлар бұқаралар арасында тарқал үлгерді әйне суақта жер астында аз толқынның пайда болғалығын көпшілік замандастарымыз айтып қауетерге де түсіп атыр. біз бұл хақында қарақалпақстан республикасы айрықша жағдайлар басқармасы қызметкерінен жауап

қоңсы республика қазақстан республикасы аймағында арал теңізіне жақын болған территорияларда екі магнитудадағы он километр шұқырлықтағы жер сілкіну болып өткен бұл жер сілкінудің қандай бір толғыны Қарпақстан республикасы аймағына сезілген болуы мүмкін бірақ сейсмопрогностик орайдың берген малұматтарына қарағанда өзбекстан республикасы аймағында ешқандай жер сілкінуі хадисесі жүз бермеген бұл бойынша бұқараларымыз сол сейсмопрогностик орайдың телеграмда каналы ямсе интернет сайтлары бар бұл интернет сайтлары өзбекстан республикасы аймағында сейсмик активлікті анықлайтұғын орайға жалғанған яғни сейсмик активлік жүзеге келетұғын болса өзбекстан республикасы аймағында бұл бойынша мониторинг сол жаңа айтып өткен сейсмопрогностик мониторингтің сайтына интернет арқалы турдан туры жетіп келеді қазіргі уақытта мониторингтің ішіндегі Ә, малұматтарға этбар беретұғын болсақ 26 алтыншы ноябрь күні сағат 15.01 шамасында сейсмик толқынлар сезілгенін жазып қойыпты бірақ бұндағы сейсмик толқынлар Афганстан республикасы территориясында болған һәм ташкент қаласына сезілгендігі жазып өткен енді ә, жер астында бәршімізге белгілі ә, тектоник плиталар бар яны тектоник плиталардың бір біріне қосылған жерлері болады хәмде жер асты әммуақыт болады енді ә, сейсмик актив зоналар бар мәселен бұл текарна біздердің таулы жерлеріміз республикамыздың ә, анджан фергана наманган уатлар ташкент уаятар ташкент қаласы аймақалары сейсмик актив ә, территорияларға кіреді Яны соған қонсылас болған қырғызстан Тажикстан республикасы территориялар. ал біздердің қарақалпақстан республикасы аймағы болса сейсмик актив территорияға кірмейді Яны біздердің аймағымызда болуы мүмкін болған жер бір балл менен үш арасында болады осы шығып сөйлемнен пайдаланып қораларымызға мұражет етпекші едім бұл ешқандай бір апат болатұғын немесе қандай да бір хаулықпаға түсуге арзитұғын сейсмологиялық хадис емес яғни қандай да бір пұқараға я болмаса мал мүлкке зиян зитіетін дәрежеде емесбл бойынша қаралпағқстан республикасы айрықша жағдайлар басқармасына ешқандай малұмат там келіп түскен жоқ сол жер қимылдаған екен сондай а бір уоқиға болған екен бойынша ешқандай рәсіми біздерге мағлұмат келіп түскен жоқ Қарағалпақстан Хауарайын бақылау орайы хабарлайды. Осы жылдың 27-29 ноябр күлері Узбекстан Республикасы территориясына Паволжия районнан Суухам ғал хауа масалары Каспий арқалы кіріп келеді. 27 ноябрде Республикамыз аймағында айыр морларда қар жауады. Самалдың тезлігі секундына 17-20 метрге шекем күші 28-29 температурасы түнде 5-10 градус суық, күндіз 2 градус суықтан 3 градус жылыға шекем төмелейді. Хауаның орташа суткалық температурасы нормадан 10-12 градусқа төмен болады.